Bugün техника қауіпсіздігі күні. Осыған орай қалалық электр торабы базасында техника қауіпсіздігін сақтау және жазатайым оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында жиын өтті. Жыл басынан бері өңірімізде техника қауіпсіздігі ережелерін сақтамау салдарынан екі электрик зардап шеккен. Аталған дерек Тереңөзек кентінде тіркелген. Осыған байланысты Қызылорда электр торабы басқармасы басшысының өндіріс жөніндегі орынбасары Нұрбай Естілеуов электрик қызметкерлеріне жұмыс барысында техникалық қауіпсіздікті қатаң сақтау жолдарын және құқық бұзушылықтардың алдын алу нормаларын түсіндірді. Мұнан бөлек жеткізіліп отырған электр энергиясының сапасын арттыру, сонымен қатар электр энергиясының нормативтік ысыраптарын және желілердің тозу деңгейін азайту жөнінде де бірқатар тапсырмалар берілді. Біз жылына 12 айда 12 техникалық қауіпсіздік күнін өткіземіз. Облыс әкімі Нұрлыбек Машбекұлының тапсырмасына сәйкес қауіпсіздік техникалық күнін қарау, тексеру, бақылау жұмыстарына бір айдың ішінде қандай қауіпсіздік ережелерін бұзғандар бар, соған байланысты бұйрықтармен таныстырамыз. Сол бұйрықтар танысу арқылы біз сол бұйрықтарда қандай қателіктер жіберілгенін персоналдардың соның бәрін талқылаймыз, талдаймыз. Алдағы уақытта сондай қателіктерін болдырмау мақсатында жұмыс жасаймыз.